Армысыздар, студияда арай алдыңғар. Қыркүйектің 29-ы сәрсенбіге арналған ауарай болжаммен таныс болыңыздар. Қазақстанның солтүстік және орталық өңірлерінде күн бұлтты, жаңбыр жауып салқын болады. Күндіз плюс 5-10 градус, ал түнде плюс 3-7 градус аралығында болады. Көкшетауда күн бұлтты, жауын-шашынды, ауа температурасы күндіз плюс 5 градус, түнде плюс 3 градус. Қостанайда аздап жаңбыр жауады, күндіз плюс 5 градус, түнде 3 градус, нөлден жоғары. Петропавлда күн бұлтты, жауын жауады, ауа температурасы күндіз плюс 7 градус, түнде плюс 3 градус суық болады. Павлодарда да күн бұлтты, нөсер жауын жауады. Сынап бағанасы күндіз плюс 8 градусты, түнде плюс 5 градусты көрсетеді. Қарағандыда күн бұлтты, жаңбыр жауады, күндіз плюс 10 градус, түнде 7 градус суық. Қазақстанның батысында да күн бұлтты, аздап жауын жаууы ықтимал. Ақтөбеде күн бұлтты, ауа температурасы күндіз плюс 12 градус, түнде 5 градус, нөлден жоғары. Оралда да күн бұлтты, аздап жаңбыр жауады. Сынап бағанасы күндіз плюс 11 градусты, түнде плюс 6 градусты көрсетеді. Атырауда күн ашық, күндіз 17 градус жылы, түнде плюс 11 градус. Ақтауда күн бұлтты, аздап жаңбыр жауады. Ауа температурасы күндіз плюс 17 градус, түнде 15 градус жылы. Қазақстанның оңтүстігінде күн ашық әрі жылы болады. Күндіз кей жерлерде сынап бағанасы плюс 24 градусты көрсетсе, түнде плюс 11-15 градусқа дейін төмендейді. Түркістанда күн ашық, ауа температурасы күндіз 23 градус жылы, түнде плюс 14 градус. Қызылордада көшпелі бұлт шығады, жауын шашынсыз. Күндіз плюс 19 градус, түнде 11 градус, нөлден жоғары. Шымкентте күн райы ашық, ауа температурасы күндіз 23 градусқа дейін жылынады, түнде 12 градус, нөлден жоғары. Таразда күн ашық, күндіз 24 градус жылы, түнде плюс 13 градус. Талдықорғанда көшпелі бұлт шығады, аздап жаңбыр жауады. Сынап бағанасы күндіз плюс 23 градусты, түнде плюс 15 градусты көрсетеді. Шығыс Қазақстанда күн бұлтты, жаңбыр жауады. Өскеменде ауа температурасы күндіз плюс 13 градус, түнде плюс 10 градус. Семейде көшпелі бұлт шығады, жаңбыр жауы ықтимал, күндіз плюс 13 градус, түнде плюс 7 градус болады. Әсем қала Алматыда күн райы ашық, күндіз 22 градус жылы, түнде плюс 13 градус. Нұр-Сұлтанда күн бұлтты және жаңбырлы, күндіз плюс 9 градус, түнде 7 градус, нөлден жоғары. Хабар телеарнасының метео қызметі сіздерге көтеріңкі көңіл күй мен мықты денсаулық тілейді. Коронавирустан вакцина өзіңізді және жақындарыңызды қорғауға көмектеседі.